Белсенділер кенедесінен танып қолатын ауруға шалдыққан балалар ұзақ жылдар бойы емделуге мәжбүр дейді, бірақ олар Қазақстан дәрігерлері балалардың қолданғанын жасырады деп билікке сенбейтіндерін айтады. И родители, то есть пострадавших детей, то есть порядка 25 человек, то есть по тем официальным данным. Жапа шеккен 25 бала мен олардың ата-аналары денсаулықтарына келген залал үшін ешқандай өтемақы алмаған. Оның үстіне оқиға басталған 3 жылдан бері Қазақстанның мемлекеттік клиникаларында улануға ешбір қатысы жоқ диагноз қояды. Сол себепті балалар да лайық ем алмайды. Олар мүгедек болып қала ма деген қауіп бар. Ал бір ай бұрын Мәскеуге талма ауруға шалдыққан 2 баланы апарып қараттық. Екеуіне де мидың токсиннен улануы деген диагноз қойды. Переводя на такой простой язык, это токсическое отравление мозга. Құқық қорғаушылар бас прокуратураға да адам құқықтары, бала құқықтары жөніндегі өкілге де бірнеше рет жүгінгенімен лайықты жауап алмағандарын айтады. Наши власти, к сожалению, біздің билік балалардың жаппай есінен танып құлайтын ауруға шалдығуына лайықты реакция танытпады. Үкімет өз азаматтарын қорғай алған жоқ. Аурудың себебін анықтауға құлықты болмады. Олар тиісті тергеу жүргізбеді, медициналық себептерін тексерумен айналыспады. Билік қылмыстық іс қозғап, жағдайдың себеп-салдарын анықтаған жоқ. Балалардың улану дерегі бойынша 3 жыл бұрын қозғалған қылмыстық іс биыл наурызда қылмыс құрамы жоқтығына байланысты жабылған, дейді белсенділер. Азаттық осыған қатысты Ішкі істер министрлігіне хабарласқан, бірақ ведомство ресми сауал қатысты жауап бермейтінін айтты. В 2014 жылы Қарашада Березовка кентінде 26 оқушы уланып, балалар талып қолатын оқиға жиелеген. Ресми дерекке сәйкес, балалардың жаппа естен тануына мектептің жылу қазандығынан бөлінген газ себеп болған. Зардап шеккен балалардың ата-аналары улану себебін ауыл іргесіндегі табиғи газ өндіретін Қарашығанақ петролиум кенішіне тараған улы газбен байланыстырады. Аян Қалмұрат, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.